қай кезде кадрлық тағайындау қоғамда кең талқыланады осы уақытқа дейін маслихат шешімімен жанама кандидатсыз бір ауыздан аймаққа әкім сайланатын енді ондай тағайындауға жол жоқ әкім болам дегендердің ішінен екі кандидат іріктеледі өңірге қарасты маслихаттар оларға дауыс береді білімі мен білігі тәжірибесі мен іскерлігі сынға түседі бұл ретте маслихаттардың жауапкершілігі артады құқығы кеңейеді бұл халықтың мұң мұқтажын проблемаларын жақсы білетін жаңа саяси тұлғалардың қалыптасуына жол ашады дейді қоғам қоғамдық даму институтының зерттеушісі маслихаттардың бұған қандай реакциясы бар олар қолдап жатырма, басқа альтернативтік ұсыныс беріп жатыр немесе басқа да саяси тұлғалар өздерін ұсынып жатырма деген сондай мәселелер яғни талқыланып жатыр бірақ та біз нақты оның жүзеге аспағаннан нәтижесін көре алмаймыз ең бірінші менің ойымша он практиканы жүзеге асырып көру керек